Ассалому алейкум, ардақты әлеумет, Алматы арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен, Өмірән Уәрбек. Қазір көретіндеріңіз. Қостанай облысында жан түршігерлік жол апаты орын алды. Оқыс оқиғадан қанша адам зардап шекті. Ал Алматы облысында полиция басшылығының көлігіне белгісіз біреулер оқ атқан. Оған не себеп? Адамдар аман ба? Алматыда карантин талаптарын сақтамайтын кәсіпкерлік нысандар азаймай тұр. Демалыста ережені елемеген қанша мекеме анықталды. Олар қандай жазар қалады. Қостанай облысында жан түршігерлік жол апаты. Қостанай Қарабұтақ тас жолының 494 шақырымында 36 жастағы әйел адам жүк көлігін басып озамын деп қарсы бағыттағы жеңіл көлікпен соқтығысқан. Салдарынан кәмелетке толмаған 3 бала мерт болды. Екеуінің жасы 14-те, біреуі 17-де. Ал көлік жүргізушісі мен 40 жастағы жолаушы дене жарақатын алған. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше бұл факт бойынша қазір қылмыстық іс қозғалды. Тергеп тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Алматы облыстық полиция департаменті басшысы орынбасары Ержан Оразбековтың көлігіне белгісіз біреулер оқ атып қашып кеткен. Қазір күдіктілер іздестіріліп жатыр. Оқиға Алматы Өскемен тас жолында арқарлы асуының маңында түскі уақытта орын алған. Департаменттің мәліметінше текетірес жол ережелерінің бұзылуына байланысты туындаған. Зардап шеккен ешкім жоқ. Дерекке қатысты атыс қаруын қолдану арқылы жасалған бұзақылық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Әзін суытқан тұлғаларды анықтау және оларды ұстау бойынша шаралар қолға алынуда. Болған оқиғаның анықтанығы тергеу барысында анықталатын болады. Жедел іздестіру шаралары жалғасын табуда. Жыл басынан бері еліміздің аумағында 3,5 мың есірткі қылмысы әшкере болды. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Нұрділдә Ораз айтты. Ресми өкілдің дерегінше жыл басынан бері министрлік 758 өткізу фактісін анықтап, 2 тоннаға жуық есірткі тәркілеген. Ұйымдасқан есірткі топтарының 3 көшбасшысы мен 30 қатысушысы қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ал есірткі тарататын 740 сайт бұғатталып, 10 зертхана жойылған. Қазақстан нашақорлық пен есірткі бизнесіне қарсы іс-қимылдың жалпы әлемдік жүйесімен біріккен. Ұлттық есірткіге қарсы заңнама халықаралық стандарттарға сәйкес келтірілді. Біріккен ұлттар ұйымының есірткі жөніндегі негізгі 3 конвенциясы да ратификацияланды. Ішкі істер министрлігінің негізгі күш-жігері есірткіні жеткізушілерімен және сатушылармен күресуге, олардың таралу арналарын жабу және ірі есірткі сатушыларды әшкерелеуге бағытталған. Коронавирусқа қатысты елдегі ақпар. Өткен тәулікте 1686 адамнан инфекция анықталды. Осылайша жалпы жұқтырғандар саны 420 мыңға жуықтап қалды. Ал кеше 10 науқас көз жұмған. Пандемия басталғалы бері 4316 отандасымыз кеселдің кесірінен көз жұмды. Осы күні 24 мыңнан аса адам коронавирустан емделіп жатыр. Оның ішінде 474 адамның жағдайы ауыр болса, 98 пациенттің халі тым нашар. 66 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Алматыда карантин талаптарын сақтамайтын кәсіпкерлік нысандар азаймай тұр. Сол үшін қалалық штабтың мамандары күні-түні рейд жүргізіп, мекемелерді тексеріп жатыр. Нәтижесінде мониторингтік топ Медеу және Алмалы ауданында орналасқан бірнеше бардың үстінен түсіп, жұмысын әшкереледі. Тіпті түсірілім тобына да қарсылық танытқандар болды. Әріптесім Мерей Ғанапьянов жалғастырсын. Қалалық штабтың мамандары өткен демалыс күні Достық даңғылының бойында орналасқан түнгі бардың үстінен түсті. Мұнда келушілердің көптігі сонша ішіде сыртыда адамға лық толы. Кейін Медеу аудандық мониторингілеу тобы санитарлық талап бұзылғандықтан мекеме әкімшісіне анықталған фактілер бойынша хаттама толтырды. На сегодняшний день эпидситуация в городе ухудшается. Бүгінгі күні қалада эпидахуал кері күшейіп жатқандықтан тексер жұмыстарда көбейіп жатыр. Медеу ауданда 4 мониторингтік топ жұмыс істейді. Сол үшінде кәсіпкерлерден өтінерім, барлық санитарлық талаптарды сақтап, тәртіпке бағыныңыздар. Ал Әл-Фараби даңғылының бойында орналасқан бұл мекеме музыканы қатты қойса керек, тұрғындардың тыныштығын бұзған. Шағым түсе салысымен барған мейрамхана күзетшілері түсірілім тобына қарсылық көрсетіп, ішке кіргізбеуге тырысты.
Сейчас охрану тоже тогда заберем. Все, проходите, ничего страшного. Снимай команду. Арман, все, проходите, команда работает. Еще гризвитесь, слайдышев. Еще гризвитесь. Анықталғандай, бұл кәсіпкерлік нысанда келушілерді шамадан тыс қабылдаған. Естеріңізде болса, мекеме осыған дейін бірнеше мәрте тәртіп бұзып, көзге түскен еді. Амал қалмаған мамандар осы жолы да хаттама толтыруға мәжбір болды. Қала тұрғындарына біз осындай көпшілік адам шоғырланған жерге бармауын сұраймыз. Сонымен қатар жаңа карантин талаптарын сақтауын біз сұраймыз. Кейін мониторингтік топ Алмалы ауданына қарасты Абылайхан даңғылының бойында орналасқан мекемені әшкереледі. Мұнда да адамдар көп, әрі ашық бағдарламасы болса да, онымен тексеріп кіргізіп жатқан ешкім жоқ. Ал мекеме әкімшісі болса, біраз уақытқа дейін қарсылық танытты. Камеру уберите, я сказала. Камеру уберите. Уберите камеру свою. Алмалы ауданында 4 мобильдік топ құралған. Сонда 2 күндіз. Екеуі түнде жұмыс істейді. Бұдағыдан да жаңағы монитор топ осылай осы бағытта жұмыс істей береміз. Айтар кетсек жаңағы кәсіпкерлерге бетпердесін кигізіп, ішіндегі жұмысшыларына келген қонақтарына жаңағы несін ашық барламасын тексеріп. Осылайша тексеруші топ тәртіп бұзған мекемелерге анықталған фактілер бойынша хаттама толтырып, әрі қарай тиісті органға жолдады. Мерей Қанапьянов, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Жахандағы жағдайға тоқталсақ, Үндістанда жарғанаттан адамдар үшін аса қауіпті вирус анықталды. Бұл туралы Ұлттық вирусология институтының ғалымдары мәлімдеді. Олардың сөзінше, инфекция ауырып тұрған жарғанаттың сілекейі тамған жеміс жидек арқылы таралуда. Бұл вирусқа қарсы дәрі де, вакцина да жоқ дейді жауаптылар. Бангладеште қайтадан локдаун жарияланды. Аталған елде коронавирустың үнді штамы көптеп таралуда. Билік барлық мемлекеттік және жекеменшік кеңселерді жапты. Үйден тек шұғыл шаруамен ғана шығуға болады. Сандарға зер салсақ, бүгінде әлем жұртының 181 миллионнан аса адамы коронавирус жұқтырған 4 миллионға жуық науқас дерттен мерт болды. Қадырлы көрермен, коронавирустың үнді штамы аса қауіпті екенін әлемдік ғалымдар айтып жатыр. Оның белгілері COVID-19-дан бөлек. Мәселен, COVID-дегі сияқты дәм мен иіс сезуден айырылу, іш өту мен асқазан ауруысында белгілер жоқ. Сондықтан болса керек, жұрттың көбі оны тұмаумен шатастырып алады. COVID-ке шалдыққанын өздері де түсінбей қалады. Іш өтудің орнына адам тамақтан уланған сынды ауырады. Үнді штамның басты қаупі тез таралып жатқаны. Әрі коронавирустан өзгеше симптомдар әкелуде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше қазір әлемді алаңдатып отырған үнді штамын тоқтату мүмкін болмай тұр. Сол себепті аурудың алдын алып вакцина қабылдаған абзал дейді дәрігерлер. Өзімізді және өзгені дерттен адағалау үшін тиісті шараны қабылдайық ағайын. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Республика бойынша COVID-19-ға қарсы вакцина алған қазақстандықтардың саны 3 миллион 165 мыңнан асты. Бұл көрсеткіш бойынша Алматы қаласы бірінші орында тұр. Қалада 437 мыңға жуық тұрғын екпе салдырған. Қазір мегаполистің сауда орталықтары, мектептері, мәдени нысандары мен медициналық мекемелерінде 211 вакциналау пункті жұмыс істеп жатыр. Ол үшін 304 бригада, 1257 медицина қызметкері жұмылдырылған. Өзге ақпарат. Алматыдағы Сағадат Нұрмағанбетов атындағы құрлық әскерлері әскери институтының 350 жас түлегі лейтенант шенін алды. Олардың қатарында ұжымдық қауіпсіздік туралы келісім ұйымының бағдарламасы бойынша білім алған 11 Тәжікстан елінің өкілі мен Қырғызстанның 7 азаматы бар. 4 жыл оқуда түлектер әскери тактика, қоғамдық ғылымдар, шет тілі, автомобиль даярлығы және соғыс машинасы, артиллериялық қарулар мен техникаларды пайдалану мамандықтарының қырсырын үйренді. Дәстүрлі іс-шарада лейтенанттарға диплом мен төсбелгі тапсыру рәсімі өтіп, жиынның соңы салтанатты шеруге ұласты. Офицер жолға түскен екен, әрине біз үшін оңай емес. Курсанттан офицер жолға түсу өте бір қиын жолдарды кешіп, офицер атандық. Аллаға шүкір деймін, осы алдағы қойған мақсаттарымыз осы Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне қызмет етіп, еліміздің абыройын және қарулы күштердің абыройын көтерсек деген ниеттеміз.
Осыған дейін институт 18 мыңнан астам офицер даярлап шығарды. Олар қазіргі уақытта Қазақстан мен тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің қарулы күштерінде қызмет етіп жатыр. Бүгін жас офицерлерді шығарып салу рәсімі өтіп жатыр. Оқу 6 мамандық пен 11 біліктілік негізінде жүргізіледі. Түлектер еліміз бен халқымызды қорғап, абыройын сақтайтынына сенімдімін. Оларға ақ жол тілейм. Алматы қалалық Жас Отан жастар қанатының ұйымдастыруымен ұлттық домбыра күніне орай «Аңыз домбыра, абыз домбыра» атты мерекелік концерт өтті. Мультимедиалық дәстүрлі музыка орталығына жиналған бүлдіршіндер күй тартып, бағзы мен бүгінгінің термелерін орындады. Жиын соңында жас өнерпаздар мадақталып, арнайы сертификаттармен марапатталды. Біз бұл өнерімізді, ұлттық аспабымызды негізінен жастар арасында, жас бүлдіршіндер арасында насихаттау болып табылады. Және де сол себепті де біз бұл іс-шараны қолдауға бел болдық. Және де бұндай іс-шаралар тек қана домбыра күнінде ғана емес, жалпы жыл бойына дәстүрлі түрде осы орталықпен бірге бірлесе өткізуге жоспарлап отырмыз. Құрметті көрермен, вакцина алу індетті жеңудің жалғыз жолы. Сіздің денсаулығыңыз бүкіл қоғамның қауіпсіздігі екенін есте ұстаңыз. Ал жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы TV News парақшасынан табаласыздар. Әзірге осы 19:00-де қорытынды жаңалықтарды көріңіздер.